Hi everyone, my name is Asim and I'm from Kazakhstan. Kazakh society is pretty conservative, so I'm going to ask Kazakh women and guys what do they think about a mixed marriage and split the bill on the first date. So let's go. Саламатсыз ба, мен есімім Тахмина. Мен өзім түбегейлі қарсымын, білмеймін, отбасым да қарсы. Прямо андай нацист емеспіз, бірақ сонда да мен басқа ұлтқа өзімді тең көрмеймін, тек қазаққа ғана көремін. Бірінші свиданияда жоқ. Жігіт өзі төлеу керек деп ойлаймын. 50-50 деген потом уже бір-бірін танып, жақсы біліп атқан кезде болады. Бірінші свиданияда 100% ұл төлеу керек. Меня зовут Серик. Ну, в современное время за границей это как-то принято, потому что девушка, она как бы не хочет, у нее мысли такие, как будто ее покупают, понимаете? А я человек советский, я к такому не привык. Мужчина должен оставаться быть мужчиной, а женщина должна оставаться быть женщиной. Здравствуйте, меня зовут Саша. Ну, если девушка согласна на это, почему бы и нет? Но вообще, я считаю, что если, парень должен платить, раз он позвал на свидание. Считаю, его ответственность. Вот. А если девушка позвала на свидание? Бывает такое? Ну, все равно, как будто бы это больше мужская ответственность. Вот. Но если девушка предлагает разделить, то почему бы и нет? Да, спокойно. Я считаю, все люди равны, и мы должны толерантно ко всем относиться, вне зависимости от каких-либо причин. Мен Қанатбай Ақжол Мұратұлы, жасым 16-та. Жоқ, ойлаймын езі тек қана ұлдар төлеу керек. Ұят нәрсе болады ау деп. Ер адамға. Қыздың несіне байланысты, махаббатқа байланысты. Егер жақсы болса, болады жер енді. Менің есімім Қазына, жасым 18-де. Негізі барлығына жігіт ер адам төлеу керек. Мен солай ойлаймын өзім. Тұрып, үндеместен кетіп қалатын едім. Дым демей. Мен есімім Мұхаммед әлі болады. Ол туралы бұлаққа негізі жақсы қараймын. Былай көп негатив деген ештеңкесі жоқ. Енді қазақ орыс болса, былай қатты қарамаймын негізі. Бірақ өзім ойымша негізі қазақ қыз алатын едім. Неге? Өзіміз қазақпыз ғой енді. 50-50 ма? Негізі былай жаман қараймын, негізі мен ойымша ұл төлеу керек. Өйткені бізде Қазақстанда получается патриархат, и патриархатта бізде ұлдар бірінші орында болады. И допустим ру болса, балада ру болса, то ол әкенен кетеді. Сол үшін әке Қазақстанда ол уже мамадан жоғары болады. Адия. Нормально. Я отнесусь к этому нормально, заплачу и хорошего все. А на второе свидание пошли бы вы? Нет. Қате қараймын. Бостан-босқа уақыт өткізу деп ойлаймын. Өз басым. Қанды ұртудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Менің есімім Камалдин Шамшудин болады. Бұл нәрсе дұрыс емес. Өзге ұлттың өзінің қыздары бар. Біздің қыздарымызға өзіміздің қазақтың атпалдай өзіміздей жігіттер жетеді. Өзіміздің мұсылман бауырларымыз бар. Қазақстанда көп. Просто қазір шаруа басқа елге кетіп, басқа елде үйленіп кетіп жатыр да. Ал бұлай Қазақстан ішінде негізі аз деп ойлаймын ондай нәрсені. Негізі өзіміздің ағаларымыз болсын, әпкелеріміз болсын, олар да бермейді деп ойлаймын басқа ұлтқа. Ал жігіттің басқа ұлттың қызды алған қалай? Ол да дұрыс емес деп ойлаймын. Өзіміздің қазақтың ішінен алған дұрыс деп ойлаймын. Қыздарымыз енді көп қой, шыны керек. Қыздарымыз өзіміздің инабатты, ибалы қыздарымыз көп болғандықтан, сол өзіміздің қазақтың тәрбиесін көрген, қазақтың салтын білетін қыздарды алған жөн деп ойлаймын. Ол ортадағы болып жатқан қарым-қатынасқа байланысты деп ойлаймын. Мысалға қарым-қатынас қыз бен жігіт болып жүретін болса, мысалға қыз баласына ер жігіт төлеп берген дұрыс. Ал егер дос мәселесінде келетін болсақ, енді олар бір-бірімен былай ақшасын бөлісіп төлеуге болады. А так
ол қыз баласының ақша бөліп төлеуі өлімдің қазақтың жігіттері андай намыстанайды деп ойлаймын. Ерсас мейіржан болады. Бала болғаннан кейін ухаживать етесің ғой, қарап негізі өз-өзіне былай. Қарау болады, бәрі қызға қарайсың ғой, бәрі. Жалпы яғни ер адам төлейді. Ер адам, бәрі басқарады, бәрі басшысы болғаннан кейін. Оған қарсымын бірақ. Өзіңіз қазақ қызына үйленіп Қазаққа, обязательно. Мен Асқаров Бексұлтан. Қазақ қызы туралы қазақ қыздан алу керек. Оны өз басқа ұлт не аласың, қазақ тұрғанда. Балалар ухаживать ету керек. Қызға төлет, болмайды олай. Балалар ухаживать ету керек. So guys, and what do they think about splitting the bill on the first date and about the mixed marriage? And I'm very curious about it. And subscribe to my channel and see you in my next video. Bye.